Лайк басына, комментарий, чертежка басына. Молодец, Аня. Сәлем, достар! Қалайсыңдар? Дария, сәлем де достарға. Не істеп жатсың сен? Бояп жатыр. Бояп жатыр. Бүгін мен сендерге бүгін бір ойын ойлап таптым. Челлендж ойнаймыз. Қандай? Кім маманы жақсы таниды екен? Дария ма? Или Еркежан ба? Мама. Иә. Ол қандай түс? Жасыл. Жасыл, молодец. Мен сендерге сұрақ қоямын, Еркежан. Иә. Дария, тыңдап отыр, иә? Мен сендерге сұрақ қоямын, сендер маған жауап бересіңдер. Қатты, қатты, маған қара. Дария, Еркежан, бірінші сұрақ. Иә. Мама қандай түсті жақсы көреді? Жасыл. Жасыл. Сен? Мен ойлаймын, ақ. Ақ. Иә. Мен Мен? розовый. А, сен розовый түс. Ал мен ашық көк түсті жақсы көремін. Екеуің де дұрыс жауап бермедіңдер. Дальше. Мама таңертең не ішеді? Чай ішеді, чай. Чай. Чай, дұрыс. Екеуің де дұрыс айттыңдар, иә? Дария, Иә. қара. Лайк, дұрыс. Мен бірінші айттым. Мама, су. А, сен су ішесің, иә? Қазір. Дария, мама ашуланғанда не айтады? Жоқ, басыма тиді. Ё-моё. Так, мама ерте тұра ма или кеш тұра ма? Кеш тұрады. Қаншада Кеш. тұрады? Сағат қаншада тұрады мама? 10-да Дария? тұрады. 10-да тұрады. 10-да тұра ма, не? Иә. Ё-моё. Так, мама тәттіні жақсы көре ма или аштыны жақсы көре ма? Аштыны жақсы көреді, ашыны. Не? Мармеладты, чупа-чупсты, шоколад. Сен өзіңнің жақсы көретін заттарыңды айтып кеткен сияқтысың ғой. Мама не жақсы көреді? Ашты зат жақсы көреді. Дария, мама не жақсы көреді? Ашты ма, тәтті ма? Тәтті. Тәтті жақсы көреді. Мама аштыны да, тәттіні де жақсы көреді, екеуін де. Екеуі бірге жейді. Так. Мама билей ала ма? Да. Иә, иә, иә. Қайтып билейді, көрсетіңдер, қайтып билейді. Кәне. О, о, Дария, көрсет, мама қайтып билейді? Дария, көрсетші. Еркежан, көрсет, сен көрсет, мама қайтып билейді? Билей ала ма мама? Иә. Қане, қалай билейді? Мама қалай билейді, көрсетші. Ой, Дарюша көрсетпейді екен. Достар, комментарийға жазып кетіңдер, Дария билесін деп, сол кезде Дария билейді. Иә, Дария? Иә? Дария, иә? Так, келесі сұрақ. Мама, Дария, тыңда. Мама қайда барғанды жақсы көреді? Жұмысқа барған жақсы көреді, магазинге барып, бізге аяқ киім, бір нәрселер алып келу керек. Еще тәттілер әкеліп береді бізге. Тағы да бізге. Сонымен, мама қайда барғанды жақсы көреді? Магазинді. Магазинге, иә. Иә. Күнде. Папаның ақшасын құртып, магазинге барамыз, иә, Дария? Иә. Иә, магазиннен тәттілер аламыз, бәрін аламыз, иә. Так, келесі сұрақ, келесі сұрақ. Мама сендерді не үшін жақсы көреді деп ойлайсың? Не үшін? Потому что біз ақылды болып жүреміз. Сосын? Сосын. Потому что сендер менің қыздарымсыңдар, иә? Иә. Красавица, иә, Дарюша? Так, дальше. Мама ауырғанда сендер не істейсіңдер? Мамаға біз су береміз, демалып. Сен не істейсің, Дария? Жоқ, дәрі беремін. Дәрі береді, дұрыс. Еще Тағы? демалғызамыз. Демалдырасыңдар, иә. Сосын? Сосын Тағы не істейсіңдер? витаминдар Тағы не береміз. істейсіңдер? Аяғына массаж жасаймыз. Аяққа массаж жасайсың ба? Еще басына былай Менің массаж. қыздарым, иә, маған аяғыма массаж жасайды, Еще ішіме, қолына. қолына массаж Еще жасайды. машина. Сосын мамасы тез жазылады да, оларға тамақ істейді, қарайды, иә? Иә. Молодец, күшті екен. Так. Мама қандай? Добрая ма или злая ма? Добрая. Джой. Мама добрая. Неге? Ол мен болады, ана няня болғанда. Принцесса болады. А, мама болғанда принцесса болма, иә. Е, ол екеуі бірге ғой. Мама злой да болады и Еще добрая да болады, иә. Добрая да болады, иә. Жоқ, няня болғаны ол Чарли. Ол няня ғой, ол няня, мен Няня. мамамын ғой. Няня Ал енді сендер айтыңдар. Принцесса болады. Сендер маманы, қара, Дария, маған. Маманы не үшін жақсы көресіңдер сендер? Маманы, потому что біз оны, ол бізді еркелетеді, қарайды бізге, магазинге апарады, ойнайтын жерге апарады, бәр жерге апарады. Еще видео түсіреді. Жабық. Ойнайтын жер жабық па? Қашан ашылады? Ертең потом. Ертең потом ашыла ма? Міне, қанайқа. Достар, қараңдар, Дарияда қандай бар, иә? Вау, күшті екен. Қандай түс ол? Сұр, иә? Иә, сұр. Ал келесі сұрақ, келесі сұрақ. Мама қандай жәндіктен қорқады? Жәндіктен, змея да, пауктан қорқады. Змея, паук еще қатты қорқады ғой, жазда бүйтіп ұшып жүреді ғой, бүйтіп, бүйтіп. Қандай жануар неден? Папына ұшып кетеді. Еркежан, далада ұшып жүреді ғой. Қорғай ма? Жоқ, үйге кіріп кетеді ғой еще. Шыбын, шыбын, шыбын. Жоқ, Ара, ұшады ғой бүйтіп, секіреді ғой алысқа. Шегіртке. Шегірткеден қорқамын мен. Ана, мен видеодағы шегірткені көрдім ғой. Иә, сен жеп қояйын дедің ғой видеода, иә, шегірткені. Папа, аузыңды аш, аузыңды аш сен деді. Так, мама көбінесе не деп айтады сендерге? Дария, Еркежан. Кір жай. Әптекіп, пол жу. Дайын көтен жу дейді. Еще кір машина жай дейді. Тағы да. Жұмыс істете береді екен ғой, иә, мама? Дария, мама көбінесе не деп айтады? Мамаламай отырып тұрмыз. А, мамаламай отырып дей ма? Сендер енді мазаны алған кезде мен айтам ғой солай, иә? Так. Мама үйде жалғыз қалғанда мама не істейді? Мама не Не істейді? жұмыс істейді. А? Комнатада жатады просто. Жұмыс істей ма или комнатада жата ма? Жұмыс істейді. Қандай жұмыс істейді? Анау анау телефоннан жұмысқа барады. Мен садикке барамын. Еркежан екеуміз садикке барамыз. Тәтелерім сабаққа барады. Иә, тәтелер сабаққа барады. Жұмыс істейді. Мамалар жұмыс Папалар достарға барады. Папалар достарға барады, иә? Папалар тоже жұмыс істейді. Сосын кешке достарға барады, иә? Иә. Папаның достарының атын білесің ба? Иә. Кім? Анау маған достары, папаның достары маған пока подарка алып кетті. Подарка әкелді ма? Қандай подарка? Анау қызыл. Қызыл? Ішінде не болды оның? Тәтті Шоколадтар, капита. Иә? А кім әкелді ол подарокты саған? Аты кім ол ағаның? Машина. Ер? Ержан Булан. Ержан Булан. Жарайды. Так, тағы да не сұрайын сендерден? Мама туралы не білесіңдер? Айтыңдар. Мама туралы ол Мама жұмысқа барғанды ұната ма или сендермен үйде құшақтасып жатқанды ұната ма? Құшақтасып ұнатады. Мама, мен бұтымды тиемін. Осы мама ұрсады маған. Конечно, сен бұтқа тисең, мама ұрсады ғой, конечно. Ал енді, достар, сендер комментарийға жазып кетіңдер. Сендер мамаларыңды қалай жақсы көресіңдер? Сендердің мамаларың злая ма, добрая ма? Сендердің мамаларың қандай Няня жақсы болғанда көреді, иә? принцесса болады. Иә. Дарюша, не деп айтасың достарға, айт тез. Лайк басыңдар, комментарий, сердечко басыңдар. Молодец, әне. Дарюша сұрап жатыр сендерден: лайк басыңдар, комментарий жазыңдар дейді. Еркежан, айтам. Достар, біздің каналымызға лайк басып кетіңдер, комментарий жазып кетіңдер, қандай видео түсіреміз. Пока пока. Пока, Дарюша, пока. Пока. Ерке бұлан ба? Ержан бұлан. Дария. Ербол. Ербол.